Елімізде жас мамандарды қолдау нәтижелі түрде жүзеге асуда. Осы орайда 2009 жылы бастау алған дипломмен ауылға бағдарламасы да жалғасын таппақ. Атап өту қажет, үстіміздегі жылы аталмыш бағдарлама аясында елді мекендерде қызмет етуге бел буғандарға берілетін көтерме ақы мен баспана алуға бөлінетін несие көлемі біршама артқан. Перзентісің гүлім, махамбеттің жарын тудырған ұлы өлке. Дамир Есболов жас кезінен музыкаға әуестенген, сондықтан мектеп бітірген соң мамандық таңдауда қиындық туындамапты. Артау ауданының тумасы 2013 жылы Ақан сиратындағы Көкшетау мәдениет колледжін тәмамдаған. Бірнеше жыл өнер саласында қызмет еткен жас жігіт 2016 жылы дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы Қызылжар аудандық мәдениет үйіне жұмысқа тұруды ұйғарған. Қазір ол түрлі концерттер мен іс-шараларға қатысып, сүйікті ісімен айналысуда. Бұған қоса жергілікті әншілердің әндерін жазып, дыбысты тазалауда маманның мойнында. 2016 жылы келгеннен кейін маған көтерме ақы берді бірінші. Содан кейін 2017 жылы маусым айында маған жаңағы үй алуға кредит берді. Бұл кредит бойынша айтып кетсем, қазіргі таңда ең тиімді кредиттердің бірі деп ойлаймын. Себебі 15 жылға беріледі. Жалпы соммасы 3 миллион 400 мыңдай болды. Дипломмен ауылға бағдарламасы 2009 жылдан бері жүзеге асуда. Жобаның басты мақсаты ауылды жерлерге медицина, білім мен агроөнеркәсіп сынды салалардың қызметкерлерін тарту. Мәселен, осы 8 жыл ішінде 3624 теріскейлік елді мекендерге жұмысқа орналасқан. 2017 жылы да аталған бағдарламаның шарапатын көргендері аз емес. Мәселен, 215 маманды баспанамен қамтамасыз ету үшін республикалық бюджеттен 656,8 миллион теңге қаражат қарастырылған. Ал 325 қызметкерге болса 158,830 теңге көлемінде көтерме ақы төленген. Дипломмен ауылға деген жобамен ауылды елді мекендерге келіп тұрған мамандарға бюджеттік кредит жеңілдікпен беріледі. 0,01% беріледі. Аудандық бюджеттен көтерме жәрдемақы беріледі. Ол көтерме жәрдемақы беріледі тегін, бірақтағы 3 жыл бұл маман осы келіп тұрған жұмысында, өз орнында, сол ауыл елді мекенде жұмыс істеуі керек. Ал биылдан бастап көтерме ақымен үйді сатып алуға берілетін несие біршама артқан. Үстіміздегі жылы әр маманға 70 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 168,350 теңге жәрдемақы төленеді. Оған қоса баспаналы болу үшін 3,607,000-нан аспайтын кредит табысталады. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.